Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Silkway News. Silkway Халықаралық университетінде Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин мырза қонақта болды. Шара барысында Бағдат Батырбекұлы университетімізде смарт-хаб орталығының жұмысымен танысып, жасалған жұмыстарға оң бағасын берді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Смартхаб орталығындағы IT жобаларды университетіміздің цифрландыру жөніндегі проректоры PhD Жұматаев Нұрлыбек Сырайұлы таныстырды. Бағдат Батырбекұлы ақылды жаяу жүргіншілер жолағы, антиковид жобасы, прайс контроль, ақылды күнбағыс, ақылды есептегіш тағы басқа жобаларды жоғары бағалады. Бүгін Смартхаб Silkway орталығына Қазақстан Республикасы цифрлық даму және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Батырбекұлы Мусин арнайы сапармен келіп, университетімізде жасалып жатқан IT жобалармен танысты. Және таныстырылым барысында университет тарапынан жасалып жатқан жобаларды жоғары деңгейде бағалап, алдағы уақытта мемлекет тарапынан ұйымдастырылатын арнайы конкурстарға қатысуын және оны қаржыландыру мәселесін жергілікті әкімдікке арнайы тапсырма ретінде беріп өтті. Бұл жас мамандардың, студенттердің жасаған IT жобалары мемлекеттік тарапынан қолдау тауып отыратын болса және коммерциаландыру жұмыстары жүзеге асыратын болса, университетіміз үшін үлкен мақтаныш. Осы жолда Смартхаб Silkway мамандары, жастары бұл жұмыстарды жүзеге асыруда талмай еңбек етеді. Университет тарапынан, университет президенті тарапынан қолдау білдірген үшін үлкен алғыс білдіреміз. Барлық жаңалықтарды өздеріңізбен бөлісетін боламыз. Студенттерімізді өнертапқыш зияткер болуға баулайтын Смартхаб орталығы әлі талай биік белестерді бағындырары сөзсіз. Бұл Silkway News. Silkway-дың жақсы жаңалықтарында жүздескенше.